Павлодарда мәслихат депутаттары мен құзырлы орган өкілдері полицияның тіркеуінде тұрған отбасыларға рейд жүргізді. Олар екі үйге барып жағдайлармен танысты. Бір отбасын мүшелері ішімдікке салынған екен. Мамандар олармен түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Надежда Иванова зейнеткер. Ол қызыммен және жиенімен бірге тұрады. Алайда екеуде ішімдікке әуестенген. Қарт кісіге күні-түні маза бермейтін болыпты. Ішімдікке сылқия тойған олар үлкен кісінің әбден мазасын қашырған. Внучка, она не работает. Она наркоманка. Вот соберется, как начнет кричать. Немерем жұмыс істемейді, есірткі шегеді, одан қалса ішеді, үйге қонбайды. Қызым бар, ол да ішеді. Жұмыс істегілер келмейді. Менің жалғыз зейнетақымызға күн көріп отырмыз. А дочка тоже пьет, они другой раз уйдут все. Одна и вторая по трое суток их нет. Ал екінші бір отбасының бір баласы бар. 22 жастағы әйел жақында ғана күйеуінен ажырасқан. Балаларын әжесінің тәрбиесіне беріпті. Две семьи, которые мы сегодня обошли, они... Біз тексерген екі отбасының жағдайлары жаман емес, жұмысқа орналасқан. Біз оларды күн сайын тексеріп отырамыз. Ну, есть нюансы. Ну, с ними работают психологи. Хочу сказать, что на этой встрече были... Біз бүгінгі рейд барысында екі отбасын бақылауға алдық. Олардың жағдайларын бақылайтын боламыз. Бұл отбасыларда балаларға төніп тұрған қауіп жоқ. Улучшение их условий жизни. Рейд барысында депутаттар мен белсенділер полицияның тіркеуінде тұрған отбасыларды аралап шықты. Тұрмысы төмен отбасылардың жағдайымен танысты. Шынымен де өмірде әртүрлі жағдайлар болады. Сол тұста біз өзіміздің көмегімізді ұсындық. Жалпы депутаттар да өздерінің көмектерін ұсынып жатыр. Меніңше осындай акциялар шынымен де қоғамға өзінің пайдасын тигізеді деп ойлаймын. Бұл отбасылар полицияның бақылауына алынған. Кәмелетке толмаған балалардың да жағдайын жіті назарда ұстамақ. Өзгеріс қонар арманы көп, ертіс ақпарат.